Ермен ерлік дәріптелген күн. Шахтинск қаласының жұрты да отан қорғаушылар күні мен женіс күнін кең көлемде атап өтті. Шахар әкімі ел қауіпсіздігі мен тыныштығы жолында есел еңбек етіп жүргендерге лайықты марапат ұсынды. Кемел келешек үшін күрескен ардагерлер қауымына ерекше ілтипат, зор құрмет көрсетілді. Шахтинск қаласының халқы жылдағы дәстүрден жаңылмай өрмен рухтың нышаны болған мамырдың мерейлі мерекелерінің биыл да жоғарғы дәрежеде атап өтті. Алдымен мәдениет үйінде отан қорғаушылар күніне арналған мерекелік концерт өтті. Қала әкімі Мұрат Қыдырғанбеков мерейлі мереке иелеріне ізгі тілегін жолдады. Сондай-ақ құқық қорғау саласындағы бірқатар еңбек адамдарын да марапаттады. Мемлекетіміздің қорғанысын күшейтіп, еліміздің тыныштығын сақтауға да Қазақстанның қарулы күштері аға ұрпақтың ерлігін жалғастырып келеді. Егемендігімізді мен саяси салмағымызды нығайтуда, қазақстандық патриотизмді қалыптастыруда жеткен жетістігіміз мемлекетіміздің қанатын қатайтып, әрқайсымыздың жүрегімізге сенімділік ұялатты. Құрметті ерлер қауымы, сарбаздар, сіздерді Қазақстанның қарулы күштерінің мерекесімен құттықтаймын. Ақан Тұрсын нөмір 31-ші түзету мекемесінің тәрбие бөлімінде 2018 жылдан бері еңбек етіп келеді. Темір тордың ар жағындағылармен жүйелі жұмыс жүргізу де үлкен жауапкершілікті қажет етеді дейді. Жауапты қызметтің қиындығына қарамастан абыроймен атқарып жүрген ол өз мамандығын мақтанышым деп есептейді. Отан қорғау абыройлы іс. Ел жастары да осыны өмірлік қағида қылу керек. Осы ағалық кеңесті жастарға үнемі айтып жүремін дейді білікті маман. Отан қорғаушылар мерекесінде Ақан Тұрсын қала әкімінің марапатына ие болды. Еселі еңбегі үшін құрмет грамотасымен марапатталды. Қарулы күштердің әулетіне жақсы баға берем. Әрине, жыл сайын бәрі жаңартылып, бәрі қолдау көп көрсетіліп жатыр. Мен айтар едім, қорықпай барып, отан алдындағы борышын абыроймен атқарып, елге әрқашан көмек көрсетіп, елге үлкен үлес қосуға. Мерекеде қала әкімі Сұрапыл соғыстың суық ызғарын көрген көнекөз қариялардың шаңырақтарына да барды. Солардың бірі тыл ардагері Болтан Қапасов. Ата, мейрам құтты болсын. Енді қиын уақыттарда еңбек еттіңіз. Енді сізге ең бірінші денсаулық тілеймін. 95 жаста еңсерген абыз кеуделі ақсақалдың өмір жолы көпке үлгі. Сұрапыл соғыс басталғанда ол небәрі 10 жаста болған. Елбасына күн туғанда балалық шағын ысырып еңбекке ерте араласты. Колхоздың малын бақты басқа да ауыр жұмыстардан тартынбады. Аштықты да жоқшылықтың да азабын бір кісідей тартқан дейді қызы Рыскүл Әбдіқова. 1958 жылы туған жері Ақмола облысынан Қарағанды өлкесіне келіп, 40 жыл бойы Долинка кентіндегі шахтада тер төккен. Соғыс кезінде сол мал шаруашылығымен енді өзі үші айтып жүр, әгі 9 май неде бір қызыл шарвалға бір мата берген, соған қуанып, риза болып, өйткені не киім жоқ, не тамақ жоқ, жыртық-жыртық, жаңалаш. Мереке құрметіне Шахтинск қаласының әр жерінде түрлі шаралар ұйымдастырылды. Былтыр ғана қолданысқа берілген заманауи спорт кешенінде волейболдан жастар арасында облыстық турнир өтті. Облыстың түкпір-түкпірінен келген 8 команда бақ сынасты. Азамат Серкан, Шалқар Алтынбеков, Данил Заславский, 5-ші арна.